Еуроодақ тұрғындарының 60-80% ковидпен сырқаттанған. Денсаулық сақтау бойынша еурокомиссар Стелла Киракидис осындай мәлімдеме жасады. Оның айтуынша, блок коронавирустан кейінгі кезеңге өтті. Бұл кезеңде жаппай азаматтарды тестілеу жүзеге асырылмайды. Біз ең ерекше жағдайларға назар аударамыз және берілу қарқындылығы туралы ақпаратты жинаймыз. Еурокомиссия сонымен қатар балалар арасында иммундау жүйесін үлгерлетуді жоспарлап отыр. Ол үшін вирусқа қарсы препараттарды әзірлеу қарастырылып жатыр. Еуроодақта ковидке қарсы вакцинация 5 жастан бастап рұқсат етілген 5 пен 9 жасқа дейінгі балалардың 15%-на екпе салынған. 15 пен 17 жас аралығындағы жасөспірімдер арасында бұл көрсеткіш 70%-дан асып жығылады. Жалпы халық арасында вакцинация бағдарламасын кеңейту жоспарланып отыр. Бустерлік вакцинация ересек тұрғындардың шамамен 64%-ын құрады. Сондай-ақ вакцинацияланбаған Европаның тағы 90 миллион азаматы бар. Бірақ COVID-19-дың жаңа өсуі мүмкін, өйткені вирус мутацияға ұшырап жатыр. Европалық комиссияның пікірінше, елдер төтенше жағдай режиміне тез оралуы және вакцинацияны арттыру жоспарын жасауы керек. Денсаулық сақтау бойынша еврокомиссар сонымен бірге Европалық комиссия зерттеушілермен және өндірушілермен бірге ковидтің жаңа штамдарына қарсы екпе жасау үшін бұл вакциналардың вирустан ұзақ уақыт бойы қорғауды қамтамасыз ету үшін бірге жұмыс істейтіндігін атап өтті. Қазір Каракастың кейбір аудандарының көрінісі осындай. Венесуэла астанасында нөсер жауын жауды. Біз дүкенді эвакуациялауға тура келді, бірақ мен бәрін алып кете алмадым. Бұл өте тез болды. Мен осы дүкеннің арқасында күн көріп отырмын. Ол менің ас ауқатымды береді. Қазір бәрі жойылды. Енді не істеу керектігін білмеймін. Осылайша Венесуэлада жаңбырлы маусым басталды. Билік биыл жауын-шашын әдеттегіден 3 есе көп болады деп ескертіп отыр. Ондаған ғимарат, дүкендер, тұрғын үйлер бүлінді. Олар адамдарға көмектесуге уәде береді, бірақ қираған дүкендердің иелері әлі ешқандай көмек көрсетілмегенін айтады. Дүкен жаңбырдың басынан бастап нашар күйде болды. Біз тиісті шағымды түсірдік. Барлық қадамдар жасалды. Біз кеше жаңбыр жауа бастағанға дейін күттік. Ғимарат отыра бастады. Біз өзіміз әзер шығып үлгердік. Біз көшедегі дүкендердің біртіндеп құлап жатқанын да көрдік. Зардап шеккендер мен қаза тапқандар туралы ресми ақпарат әлі түскен жоқ. Франкфурттағы танымал фермерлер базарында саудагерлер бағаның өсуіне шағымданып жатыр. Әсіресе импорттық өнімдердің бағасы шарықтапты. Германияда жылдық инфляция наурыз айында 40 жылдан астам уақыт ішіндегі ең жоғарғы деңгейге дейін өсті. Украина аумағында оқиғалар басталғаннан кейін табиғи газ бен мұнай өнімдерінің бағасы күрт көтерілді. Жағдай күрделеніп бара жатыр. Егер бағалар көтерілуді жалғастырса, онда барлығының бағасы шарықтайды деген сөз. Өкінішке орай, қазіргі жағдай осындай. Мен кім жеңілдік ұсынатын, соны іздеп жатырмын. Мен басқа нәрселерден үнемдеймін. Мысалы, біз мейрамханаларға аз бара бастадық. Сатып алу сенімділігі төмен деңгейде. Осыған байланысты ұйымдар жемістер, көкөністер мен бұршақ дақылдарына салықты уақытша алып тастауға шақырады. Менің бюджетім азайды, таңдау жоқ. Енді не істеуім керек? Мен бір жыл бұрын зейнетке шықтым. Қазір ештеңеге қаражатым жетпейді. Енді ыдыс аяқты үнемдейміз. Біз тегіктерді тек демалыс күндері ғана жейтін болдық. Біз 5 евродан күнбағыс майын сатып алмаймыз. Балама нұсқаларын іздейміз. Енді азық-түлік үшін қайырымдылық ұйымдарында кезектер артып жатыр. Бағаның қалай өсіп жатқанын көрген кезде жағдайдың қаншалықты ауыр екендігін түсінесіз. Біз бұл орталыққа тәуелдіміз және көптеген адамдар күн санап келе бастады. Жағдай нашарлап жатыр. Соңғы рет дәл осындай жоғарғы инфляция Германияда 1981 жылдың күзінде бірінші Иран-Ирак соғысы кезінде мұнай бағасы көтерілген кезде тіркелген еді. Колумбияның астанасы Богота маңында Бальсиас өзені көбікпен ваннаға ұқсап жатыр.
тек Маскара қаласында бұған ешкім қуанбайды. Себебі улы көбік. Бұл жерде мұндай көбіктер жиі кездеседі. Улы көпіршіктер жуғыш заттарды өндіруші өзенге тастаған қалдықтардың кесірінен пайда болады. Бұл ретте оның айналаға жермен бүкіл қаланы ластап жатырған еске салайық. Мұндай күндері адамдар көшеге аш шығуға тырысады. Дүкендерде мүлдем сатып алушылар да болмайды. Өмір бір уақытқа тоқтағандай көрінеді. Адамдар көбік салдарынан денсаулығы нашарлай бастағандарына шағымданып отыр. Мен ингаляторды пайдалана бастадым. Сол кезде ғана сырқатым жеңілдейді. Жергілікті тұрғындар көбік материалдық зиян келтіреді дейді. Оның арқасында металды тот басады. Ұқсас құбылыс көбінесе Нью-Дели аймағындағы Инд-Джама өзенде де кездеседі. Онда тоқма фабрикалары өзенді ластайды. Олар маталарды бояғаннан кейін тазартылмаған суды өзенге төгіп тастайды. Жапонияда көлік жұмысына тек жасыл энергияны пайдаланатын алғашқы оператор пайда болды. Яғни барлық электр энергиясын күн және жел электр станциялары, сондай-ақ геотермалдық электр станциялары мен биоотынмен жұмыс істейтін станциялары өндіреді. Біз мұндай электр қуатын тек пойыздарға ғана емес, сонымен қатар барлық станцияларымыздағы жабдықтарға қолданамыз. Компанияда 7 темір жол желісі бар. Олар Токионы Канагава префектурасының қалаларымен байланыстырады. Жолдың жалпы ұзындығы 100 шақырым. Күн сайын пойыздарда 2 миллионнан астам адам жүреді. Компания жасыл энергияның арқасында атмосфераға көміртегі шығындыларын едәуір азайтуға қол жеткізілгенін айтады. Біз қазір пойыздар негізі қоғамдық көлік болып табылатын Токиода ауа әлдеқайда таза болатынына сенімдіміз. Қандай да бір мақсатқа жеттік деп айтпаймыз. Бұл тек бастамасы. Жапониядағы Фукусима атом электр станциясы апатынан кейін көптеген атом электр станциялары жабылып, көмірді пайдалану арты. Елде жаңартылатын энергия көздерінен барлық электр энергиясының тек 20% өндіріледі. Билік 2030 жылға қарай бұл көрсеткішті 38%-ға дейін арттырғысы келеді. Чили астанасында жасыл желек сирек кездесетін болды. Мұнда ел тарихындағы ең күшті құрғақшылық осымен 10 жылға созылуда. Қала суаруды шектеу үшін шаралар қолдана бастады. Енді жасыл желектер шөлді өсімдіктермен алмастырылады. 2021 жылы Чили тарихындағы ең құрғақ жыл болды. Провенсет ауданында 730 мың шаршы метр жасыл желек негізінен шөп, ол 1 шаршы метрге 6 литр тұнады. Сантьягода 6 миллионға жуық адам тұрады. 13 жыл бойы қала құрғақ климатқа бейімделуге тырысуда. Олар саябақтар мен жасыл кеңістікті төменгі тұтыну түрлерін қосу үшін өзгертеді. Осы айдың басында Чили билігі елордада суды нормалаудың басталғанын жариялады. Бұл қаланың 500 жылдық тарихында алғаш рет болды. Қысымды азайту жоспарлануда. Сондай-ақ жолдар мен автомагистральдар бойындағы учаскелерді қайта құру жоспарлануда. Жасыл желектердің орнына тамшылатып суарылатын бақтар мен аз су тұтынатын өсімдіктер болады. Көрші маған өзгеріс ұнамайтынын айтты. Олар гүлдерді күтті, тек тастар пайда болды. Қалада бөлінді. Бай аудандарда көбірек көгалдар мен ағаштар бар аллеялар орнатылған. Кейбір адамдар суға қол жеткізуге кепілдік береді. Ал қалғандары суды қалыпқа келтіруден зардап шегіп, оны шешу үшін үйде қажетті шаралар қабылдауға мәжбүр болады. Бұл Сантьяго қалалық саябағында каналдардағы су деңгейі әдеттегіден 80%-ға төмен. Енді мұнда суару жүйелері жаңартылып, құрғақ климатқа жақсы бейімделген ағаштар отырғызылады. Небәрі 16 сағат ішінде Грей Драуган кемесі жаңа экипажды жеткізді. Бұл американдық SpaceX компаниясы ұйымдастырған ең жылдам рейстердің бірі. Капсула қалыпты режимде тұрды. Станцияға NASA-ның 3 астронавты және Европалық ғарыш агенттігінің астронавты кіреді. Экипаж құрамында кеме командирі Чел Лингрин, сондай-ақ Роберт Хайнс, Джессика Уоткинс және Саманта Кристофретти бар. Кристоферетти үшінші әйел астронавт, есі және ғарышқа ұшқан алғашқы итальяндық әйел, ал Джессика Уоткинс алғашқы қары нәсілді әйел. Лингрин және Кристоферетти үшін бұл ғарышқа екінші рейс. Уоткинс пен Хайнс алғашқы рейс шықты. Ғарышкерлерді NASA әріптестері Раджит Чарит, Томас Маршберн, Кайла Барон және неміс ғарышкері Матиас Маурер қарсы алды. Бұл
бір аптадан кейін олар жерге оралады деп жоспарлануда. Жаңа экипаж орбиталық станцияда шарты жыл болады. Осы уақыт ішінде ғарышкерлер ғылым, медицина, ботаника, компьютерлік бағдарламалар және сымсыз технологиялар саласында 200 эксперимент жүргізеді. Ресейлік экипаж да бар. Осыған Олег Артемов, Денис Матвеев және Сергей Корсаков кіреді. Биіктігі 10 метр, салмағы 5 тонна және тырнақтары ораққа ұқсас бұл мегараптор тұқымдас динозаврлардың ең үлкен өкілі болды. Оны аргентиналық және жапондық палеонтологтар сипаттаған. Мегараптор макротаракс майп деп аталады. Жыртқыш кесірткенің сүйектері өткен жылы Аргентинаның Санта-Крус провинциясынан табылды. Олар жақсы сақталған және динозавр денесінің құрылымы. Атап айтқанда бұлшықеттермен байламдар туралы егжей-тегжейлі түсінік берді. Ғалымдар кесірткенің кеуде қуысының көптеген бөліктерін қалпына келтіре алды. Мегапорларда ол өте үлкен болды, ені 20 сантиметрге дейін жетеді. Табылған мегараптор 70 миллион жыл бұрын бор кезеңінде өмір сүрген. Бұл тұқымның динозаврларында тепе-теңдікті сақтауға көмектесетін ұзын құйрықтар, сондай-ақ ұзын мойындар мен ұзартылған бас сүйектер болды. 60 өткір тіс құрбанын өлтіруге және шайнауға көмектесті. Бірақ олардың ең үлкен қаруы ұзын, күшті алдыңғы аяқтары иілген және өткір пышақ тәрізді тырнақтары болды. Кейде тырнақтардың ұзындығы 40 сантиметрге жетеді. Мегараптордың қазбалары Буэнос-Айрестегі жаратылыстану мұражайына қойылды.